Қазақстан үкіметі таяу шығыс пен ислам елдерінен инвестиция тартуды арттырады. Осы мақсатта елімізде шариғат қағидаларына сай сукук сертификатын қолдануды одан әрі дамыту көзделіп отыр. Бүгін Астанада сыртқы істер министрлігінің ұйымдастыруымен ауыл шаруашылығы үшін сукук семинары өтті. Шараға азық-түлік қауіпсіздігі жөніндегі ислам ұйымының бас директоры, еліміздің ауыл шаруашылығы министрі және шетелдік сарапшылар қатысты. Кездесуде сукукты еліміздің ауыл шаруашылығында қолдану жолдары қарастырылды. Мұндай қаржы қорлар қазір таяу шығыс, оңтүстік шығыс Азия және Ұлыбританияда тиімді жұмыс істеп тұр. Шарада негізі бізге ауыл шаруашылығы кешеніне ислам жүйесінің, қаржы жүйесінің де инвестициясын тартудың маңыздылығын айтып отыр. Ең алғашқы біздің мақсатымыз да алдымызда тұрған үлкен міндетте ол мынау шетелдік инвестицияларды біздің ауыл шаруашылық агроөнеркәсіп кешеніндегі терең өңдеу секторға алып келу. Біздің тек қана шикізатты шығарып емес, ол шикізат терең өңдіп, терең өңделген шикізат ретінде мынау шетелдік нарықтарға шығару. Елімізде сукук құнды қағаздарын инвестиция ретінде тарту жемісті жүзеге асырылып жатыр. Осы айдың бас кезінде алғаш рет лизингтік операцияларды дамытуға 2 миллиард теңге сукук сертификаты шығарылды. Бұл осы құнды қағаздың ұлттық валютада алғаш шығарылуы.